саламатсыздар ма? Пән конденцияланған күй физикасы. Номер бірінші дәріс тақырыбына тоқталайық. Қатты денелердегі байланыстардың негізгі түрлері. Бүгінгі сабақ жоспарымызға тоқталсақ, бірінші қарастырылатын сұрақ – қатты денелердегі байланыстардың негізгі түрлері. Екінші сұрағымыз – кристалдың байланыс энергиясы. Үшінші сұрағымыз – Ленард Джонс потенциалы. Заттың қатты күйінің болу мүмкіндігі бір-біріне өте жақын орналасқан құрылымдық бөлшектердің арасында әсерлесу күштердің пайда болуына байланысты. Ондай бөлшектер ретінде атомдар, молекулалар немесе иондар қарастырылады. Қатты дененің тұрақты құрылымы пайда болу үшін бөлшектер арасында екі түрлі күштер әсер ету қажет. Бөлшектердің бір-бірінен алшақтамау үшін әсер ететін тартылыс күштері және бөлшектер бірігіп кетпеу үшін әсер ететін тебу күштері. Бұл күштердің табиғаты электростатикалық болып келеді. Оның өзі екіге бөлінеді. Біріншісі артекті зарядталған бөлшектердің тартылуы. Бұл жерде электрондар және ядролар. Екіншісі біртекті бөлшектердің тебілуі, яғни электрондар және электрондар ядромен ядро. Атом аралық әсерлесудің күштерінің сипаты әсерлесетін атомдардың электрондық қабықшаларының құрылыммен анықталады. Кез келген атомдар және молекулалар арасында пайда болатын байланыстың жалпы түрі Ван дер Вальс байланысы деп аталады. Жалпы Ван дер Вальс байланысы дисперсиялық, бағыттаушы, индукциялық әсерлесу болады. Көршілес атомдардағы электрондардың кесілген қозғалысы нәтижесінде пайда болатын байланыс күштері дисперсиялық деп аталады. Егер молекулалар тұрақты дипольдік моментке ие болса, яғни полярлы болса, олардың арасында молекулаларды нақты бір ретпен орналастыруға тырысатын электростатикалық әсерлесулер пайда болады. Байланыстың бұл түрі бағыттаушы деп аталады. Мұндай орналасу кезінде жүйе энергиясы төмендейді. Молекулалардың бағытымен анықталатын жүйе энергиясы температурадан қатаң тәуелді болып келеді. Жоғары полярланғыштыққа ие полярлы молекулаларда көршілес молекулалардың тұрақты дипольдарының өзгерісі әсерінен келтірілген момент байқалады. Мұндай әсерлесу индуцирленген немесе деформациялыққа жатады. Жалпы жағдайда екі молекула жақындағанда байланыстың үш түрде бақыланады. Және әсерлесу энергиясы дисперсиялық, бағыттаушы және индуцирленген әсерлесу энергияларының қосындысынан тұрады. Ковалентті байланыс электрондар көршілес атомдармен ортақтандырылған жағдайда осы электрондар арасындағы әсерлесу арқылы пайда болады. Ал иондық полярлы байланыс иондық кристалдарда оң және теріс зарядталған иондар арасындағы кулондық әсерлесумен сипатталады. Иондық кристалдардың кең тараған және белгілі өкілдері болып келетін сілтілі металдардың галогенидтері
мысалы натрий хлор және цезий хлор кристалдары. Металдық байланыс сыртқы валентті электрондары ядромен салыстырмалы түрде әлсіз байланыста болатын электрлік оң элементтердің атомдарының әсерлесу кезінде пайда болады. Металл торындағы байланыс оң иондардың электрондық газбен әсерлесуіне тиесілі. Егер сутек атомы қатты электрлік терсі атоммен байланыста болған жағдайда, мысалы, оттегі, фтор, хлор атомдары сутекті байланыс орын алады. Мұндай атом байланыс электрондарын тартады және терсі зарядқа ие болады. Байланыс электронынан айырылған сутек атомы оң зарядталады. Сутекті байланыс осы зарядтардың электростатикалық тартылысымен құралады. Кейде қатты денелердің топтастыру негізінде атомаралық байланыстардың түрлері жатады. Осы топтастыруға жүгінсек, қатты денелерді төрт топқа бөлеміз. Металды, ковалентті, иондық, молекулалық кристалдар. Органикалық емес заттарды сутекті байланысты кристалдардың бөлек тобына жатқызады. Кристалдың байланыс энергиясы бұл денені бір-бірінен шексіз қашықтықта орналасқан бөліктерге бөлу үшін қажетті энергия. Молекулалық және иондық кристалдардың байланыс энергиясын есептеген кезде осы кристалдардағы электрондар конфигурациясы оқшауланған атомдардағы немесе иондардағы конфигурациядан айырмашылығы аз болғандықтан кристалдық құрылымды құрайтын сфералық симметриялық бөлшектердің жүйесінің классикалық потенциалдық энергиясын есептеумен шектеледі. Жүйенің толық потенциалдық энергиясы тор түйіндерінде орналасқан және кинетикалық энергиясы елеусіз аз әсерлесетін бөлшектер арасындағы қашықтыққа ғана тәуелді. N бөлшектерден тұратын кристалдың толық потенциалдық энергиясы төменде міне сіздерге көрсетіліп тұр, оған назар аударып қараңыздар. Енді бұндағы U, I, инші бөлшектің тордың басқа бөлшектермен әсерлесу энергиясы болып табылады. Ал U, R, G ара қашықтығы REG болатын кристалдағы бөлшектердің әсерлесуінің потенциалдық энергиясы. Атомдардың әсерлесуінің толық потенциалдық энергиясы тартылыс күштердің энергиясының және кебу күштерінің энергиясының қосындысынан тұрады. UR тең болады UR тартылыс қосылған UR тебіліс. R тең R0 болған кейбір мәнде энергия UR минималды болып келеді. Бұл келесі күшке сәйкес. Бұл жағдайда тұрақты конфигурациялы молекула пайда болады. Тартылыс күші мен тебу күші теңеседі. Тартылыс күштерінің потенциалы U тартылыс тең болады минус A-ның R-дің M дәрежесіне қатынасына тең болып беріледі. Мұнда A оң тұрақты, M дәреженің оң көрсеткіші. Потенциал M тең бір болған жағдайда, әр текті зарядталған иондардың арасындағы қарапайым кулондық әсерлесуге M тең 6 инертті газдардың атомдарының арасындағы әсерлесу кезіндегі тартылыс потенциалына сәйкес келеді. Кебу күштерінің потенциалы U тебілу тең болады. Бұның
R-дің N дәрежесіне қатынасына тең. Мұндағы B және N нөлден үлкен тұрақтылар. Екі атомның әсерлесуінің толық потенциалдық энергиясы ол U тең болады минус A-ның R-M дәрежесіне қатынасына тең плюс B-ның R-N дәрежесіне қатынасына тең. Байланыс энергиясын есептеген кезде тебу күштерінің потенциалындағы N дәреже көрсеткішін әдетте кристалдың сығымдылығы арқылы анықтауға болады. Мұндағы B кристал көлемі, H деп отырғанымыз қысым. Көлемдік серпінділік модулі кристалдың қатаңдығының немесе кристалды берілген дәрежеге дейін деформациялауға кететін энергия өлшемі. Оның да формуласы мына жерде сіздерге көрсетіліп тұр. Электр бейтарап және полярлы емес молекулалардың әсерлесуін сипаттау үшін Леннард-Джонс потенциалы қолданылады. Оның формуласы міне сіздерге төменде көрсетіліп тұр. Мұндағы эпсилон және сигма А мен Б сандарымен байланысқан тұрақтылар. Ол тұрақтылардың да міне сан мәндері сіздерге көрсетілген. Оған назар аударып қарайтын болсаңыздар, эпсилон тең болады Б-ның А-ға қатынасының алтыдан бір дәрежесі. Және де сигмамыз А квадраттың 4 Б-ға қатынасына тең. Екі N ионнан тұратын иондық кристалдық торының толық энергиясы келесі өрнекпен сипатталады. Яғни U тең болады минус N A U квадраттың R0-ге қатынасы жақшаның ішінде 1 минус 1-тің бөлінген N-ға. Енді осы жердегі мына минус N A U квадрат бөлінген R0 шамасы Моделунг энергиясы. Ал альфа берілген молекуланың оның кристалдағы көршілермен әсерлесу энергиясын ескеретін Моделунг тұрақтысы болып табылады. Бүгінгі дәрісіміз бойынша бақылауға арналған сұрақтарға тоқталып өтейік. Бірінші сұрақ. Қатты денелердің тұрақты құрылымы болу үшін негізгі шарты қандай? Екінші сұрақ. Сутекті байланыс орын алатын жағдай қандай? Үшінші. Атом аралық байланыс сипаты бойынша қатты денелер неше топқа бөлінеді? Төртінші сұрақ. Тұрақты конфигурациялы молекуланың пайда болуының математикалық шарты қандай? Бесінші сұрақ. Леннард-Джонс потенциалы нені сипаттайды? Алтыншы сұрақ. Қатты денедегі әсерлесу аясында алшақ орналасқан екі бөлшектің әсерлесу алгоритмі қандай? Мына жерде сіздерге осы дәріс бойынша пайдаланылған әдебиеттер көрсетілген. Оған назар аударып қарап алыңыздар. Назарларыңызға рахмет. Бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Сау болып тұрыңыздар.